Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі біздің тақырып байқоңыр. Жаңа сөздер, новые слова. Напиши в словарь и выучи. Зымыран, ракета, жер серігі, спутник, сынақ, испытание, кеңістік, пространство. Бірінші тапсырма бақытқа сұрақ қой. Задай вопрос бақыт. Балалар, бүгінгі сабақта менімен бірге байқоңырды аралайсыңдар. Қандай сұрақтарың бар? Мен жауап беруге тырысамын. Ребята, сегодня вы вместе со мной будете путешествовать по Байқоңыр. Какие у вас есть вопросы? Байқоңыр ғарыш айлағы. Қай жерде орналасқан? Где расположен космодром Байқоңыр? Байқоңыр ғарыш айлағы қай жылы ашылды? В каком году он открылся? Дальше вы можете задать свои вопросы. Например, такие как Байқоңыр қандай? Байқоңырдан алғаш кім ұшты? Менімен бірге оқы. Прочитай вместе со мной. Зымыран, сынақ, жер серігі. Екінші тапсырма сөйлемдерді оқы, сұраққа жауап бер, жаңа сөздерді пайдалан. Ответь на вопросы, используй новые слова. Бірінші аспанға тез көтерілді, соңынан із қалды. Бұл не? Бұл балалар зымыран. Жаңа зымыран ұшырылды, ғалымдар бақылап тұр. Бұл жерде не болады? Бұл жерде сынақ болады. Жерді алыстан бақылайды. Станцияларға түрлі суреттер жібереді. Бұл не? Бұл жер серігі. Үшінші тапсырма. Мәтінді тыңда және оқы. Мазмұнын айт. Ғарыш айлақ. Байқоңыр ғарыш айлағы Қызылорда облысында орналасқан. Ғарыш айлақ 1955 жылы салынды. Байқоңыр ғарыш айлағының қасында қала мен ауыл орналасқан. 1957 жылы Байқоңырдан алғашқы зымыран ғарышқа ұшты. Ол ең бірінші болып жер серігін ғарышқа алып барды. Байқоңырдан Восток, Восход, Союз, Прогресс деп аталатын ғарыш кемелері ұшырылды. Космодром. Космодром Байконур расположен в Кызылординской области. Космодром был построен в 1955 году. Рядом с космодромом расположен город и село. В 1957 году с Байконура в космос вышла первая ракета, вылетела. Он первым вывел спутников в космос. С Байконура вылетали ракеты под названием «Восток», «Восход», «Союз», «Прогресс». Төртінші тапсырма. Дұрыс не бұрыс екенін анықта. Определи, правильно или же нет. Байқоңыр ғарыш айлағы Қызылорда облысында орналасқан. Дұрыс. Байқоңырды 1957 жылы тұрғызған. Дұрыс емес, бұрыс. Байқоңырдан тұңғыш зымыран 1955 жылы ұшырылған. Бұрыс. Байқоңырда ең алғаш жер серігі жасалған. Дұрыс. Бесінші тапсырма. Мәнерлеп оқы, мәтін түрін ажырат, дәлелде. Байқоңыр. Ғарышкерлер мекені, қазақ жері Байқоңыр. Қай жер саған жетеді? Ғажап жерім Байқоңыр. Мәтіннің түрі өлең. Алтыншы тапсырма. Кестедегі мәліметті талқыла. Поставь соответствующие галочки. Жетінші тапсырма. Өлең туралы мәліметті анықта. Ответь на вопросы. Өлең неше шумақтан құралған? Өлеңнің тақырыбы қай жерге жазылады? Өлеңнің авторы қай жерге жазылады? Өлеңнің қай жолдары ұйқас болады? Өлең бір шумақтан құралған. Тақырыбы басына жазылады. Авторы соңында жазылады. Соңғы жолдары ұйқас болады. На этом мы закончили урок. Подпишись на канал, чтобы не пропустить следующий урок. Спасибо за внимание. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау бол.